Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті жақсылар. Мен Алла тағаланың Құран кәрімдегі бір аятынан бастап осыны төңірегінде айтсам деймін. Алла тағала Құран кәрімде сіздердің жүректеріңізде жақсылық барын білсе, Алла тағала сендерге жақсылық беруші деген аяты бар. Осы бір аяттан айтқым келеді. Негізі мынау өмір, біздің жалпы өміріміз тек қана сыртқы бейнеден тұрмайды ғой, мақұл іс-қимыл, бірақ барлық іс-қимылдың шығатын төркіні ол жүрек, бәрібір іштен шығады. Сіз өзіңіздің жүрегіңіздің қалауы болмаса, сыртқа қарай амал шықпайды. Ал енді сол жүректің қалауына баруға себепкер болатын теріс болып қалмады ма? Сол жүректің қалауына теріс болып қалатын сол істердің біреуі ол ақыл және сезімдерден де тұрады. Адам түрлі эмоциялардан тұрады. Және де адам оны ойлайтын ақылдан тұрады. Міне осы ақыл, эмоция, жүректің қалауы бәрі қосылып амалдан шығады. Жалпы мағына осындай. Заманауи бір тілде айтатын болсақ, тіпті эмоция туралы айтсақ. Мысалы айтайық, бір көшеде бір адам кетіп бараттыңыз, сіз бір адамды бірден жақтырмай қалуыңыз мүмкін да, оның мінезін, жүріс-тұрысын ұнатпай қалуыңыз мүмкін. Енді сұрақ шығады. Бұл эмоция, сезім, қандай да бір эмоция. Кімдікі? Ол сіздікі. Ал ол адамның сізге қатты қатысы жоқ та. Ол эмоцияға қайдан келдіңіз? Сіздің ойыңыздан келдіңіз. Яғни сізде ойыңызда бір нәрсе дұрыс емес деп санадыңыз, сосын жаман эмоция пайда болды. Өмірде дәл осылай. Қандай да бір іс-қимыл жасасаңыз, ол іс-қимылдың міндетті түрде сүйеушісі адамның ішкі ойы, сезімі болады. Басқа тілде айтқанда, пайғамбарымыздың әйгілі хадисі бар: барлық амалдар ниетке қарай болады. Барлық амалдар ниетке қарай. Сіздің ниетіңіз амалға баға береді. Немесе амалды күшейтеді, не түсіреді қадірін. Осыған қарай болады. Енді жоғарыдағы аят. Сіздердің жүректеріңіздегі жақсылықты Алла білсе, сендерге жақсылық береді деген аят бар. Осыны ғалымдарымыз айтады тәпсірінде. Алла сіздердің жүректеріңіздегі нәрсені көруші, жүректегі нәрселеріңізді білуші, ішіңді түзетпей, сыртың түзелмейді деп айтады. Сыртымызда бәрі болуы мүмкін да. Бір адам болуы мүмкін, сыртында намаз оқиды, сыртында сондай керемет та, бірақ іш бұзық. Байқайсыз ба, соңғы кезде көп адамдар ішіне көңіл бөлуден қалды. Ішкі жан дүниеден көңіл бөлуден қалды. Ішіңе әр нәрсені толтыра берсең болады. Өйткені оны көріп тұрған ешкім жоқ, оны сезіп тұрған ешкім жоқ деген сияқты өз-өзіне бір сол ішкі сіздің ойларыңыз, ішкі сіздің жан дүниеңізге баға бермейміз, есептемейміз да. Мысалы айтайын, ораза тұтады. Бірақ ораза тұтып жүріп, оразаға ақысын бермейтіндер бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, бір адам ораза тұтады, бірақ оның оразасы тек қана аш жүру дейді. Неге? Өйткені аузынан ақ ит кіріп, көк ит шығады. Ішінің бәрі быт-шыт болады. Дәл сол сияқты қазіргі мұсылман бауырларымызда міне жаз келді, жарқырап, күн жылынды. Енді көзімізді тыю деген нәрсе қалмайды бізде. Әйелдерге басқа сондай ашық-шашық біреудің әуретіне ешқандай ойланбастан қарайды.
ішімдегі нәрсе ғой дейді. Адам ішінде не болыпты, мен сыртым бүтін ғой дейді. Бірақ сіздің ішіңіздегіні де Алла көруші. Тіпті Алла Құран-ы Кәрімде айтады ғой, «Ла юдрикухул абсару, ва хуа юдрикул абсара, ва хуа латифул хабир». Аллаға көз жетпейді дейді. Бірақ Алла көздерге жетеді дейді. Сіздің көзіңіз қайда түсті? Алла көруші оны. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде тағы да айтады. Алла Тағала көздің қиянаттарын білуші деген аят бар. Көздің қиянаттары болады. Ешкім көрмей тұр ғой деп лып еткізесіз. Немесе ана қара көзін бір киіп алып, ішінен қарай беретіндер бар. Ал оның өмірге әсері, біздің амалымызға әсері бар ма десе, иә. Иә деп айтамыз. Өйткені сен ішіңді тыймасаң, сен ішкі ойыңды реттемесең, ішкі ойың ол бірінші арман сияқты болып көрінеді ғой. Ой, қиял, ол еш нәрсе емес. Анау қиялыңда ұятсыз нәрсені де ойлай берсең болады деп ойлайды көп адамдар. Бірақ білесіз ба, сіз ішіңізге сол қиялдар толғаннан ол ниетке айналады, ниет амалға айналады. Сіздің ішіңіз бұзылса, сол үшін Құрандағы аятта айтып жатырмын. Сенің ішіңдегі хайырды Алла сезсе, саған хайыр береді деді. Яғни біздің жақсылыққа жетуімізге себептің болу, соны теріс қарай айтсаңыз да болады. Сіз жақсылыққа жеткіңіз келе ма? Бақытты болу, бай болу, ауқатты болу, жолым жүріп кету, ондай. Не деген? Алладан сұраған жақсылығыңыздың бәрі. Сол жақсылыққа жеткің келе ма? Ішіңді түзет. Ішіңді түзетпей, ол жақсылыққа жете алмайсың. Өйткені Құранда Алла айтады. Сенің ішіңдегі жақсылықты Алла білсе, саған жақсылық береді. Яғни сіздің жақсылыққа жетудегі себепкер болатын амал ішті түзету. Біз ойлаймыз, кейде сол Аллаға деген иманымыздың төмендігінен ба, өзіміздің бейғамдығымыздан ба, кейде ойлаймыз. Бір іс жасағанда міндетті түрде адам көру керек. Ал бұлай жасасаң, ешкім көрмесе, ол іс болмай қалатын сияқты көрінеді. Ал Құран-ы Кәрімде айтады ғой, «Құли амалу, фасайяраллаху амалакум, ва расулуху вал муъминун». Сен, ей Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям, айт дейді, амал жасаңдар. Яғни іс әрекетіңді жасай бер. Алла көруші, оны періштелер көруші, оны мұъминдар көреді дейді. Сіздің жасаған жақсылығыңыз бірінші орында Алла үшін жасалынады. Бір мысал айтқым келеді. Рабиа ибн Хайсам деген кісі болған, ғалым кісі. Бір күні әйеліне мен қонақ алып келем деп айтады. Мен бір қонақ алып келейін, сен бір тамақтың атын айтады, осындай тамақ дайындап қой дейді. Ол машақаты бар тамақ екен да. Пейнеті бар тамақта. Мысалы, ол әбетке түс уақытына шақыратын болса, одан бір күн бұрын кешке жақын қамдану керек оған. Бір нәрсесін суға салып қояды, жібітеді, оны дайындайды, турап қояды дегендей. Әжептәуір машақаты бар да. Соны дайындап күтіп отырады. Сөйтсе, әлгі кісі жанына, күйеуі жанына ақылы кемдеу бір адамды ертіп келеді. Ақылы кем бір адамды алып келеді. Сөйтіп соған тамақ береді. Әлгі машақатпен жасалған тамақ. Ол бишараның аузынан суы ағып жатыр, ананы түсінбей жатыр. Бұл ері тамақты алып, әлгі кісінің аузына салып, аузын сүртіп, тамағының беріп, шығарып салады. Кет қалғаннан кейін әйел айтады: бізге оңайлау тамақ айта бермедіңіз ба? Оңайлау тамақ айта бермедіңіз ба? Мына кісі не жеп не қойғанын бәрібір білген жоқ қой дейді. Рас қой, ол ақылы кем кісі. Оны бекерге мені қинадың дейді да. Мен сол кешелі бері қимылдап жатқанымда
ол тамақтың қадірін білген де жоқ қой бұл дейді. Ол жамандық тілеп жатқан жоқ, қызғанып жатқан жоқ, просто еңбегім еш кетті деген ой келеді ғой кейде. Сонда айтқан екен, Алла білген жоқ па сонда? Адамдар бізден әуелге данышпандар Алла үшін жасаған жақсылығы. Біз кейде ойлаймыз, мен досыма жақсылық жасап жатырмын, оның рахметі жоқ. Мен үйтіп жатырмын, елім үшін жасадым, жерім үшін жасадым, ағайыным үшін жасадым, басқа. Егер сіздің ниетіңіз адам үшін болса, оның рахметі болмайды. Ал егер сіз Алла үшін болса, онда сіз есептемейсіз. Құрметті бауырлар, ниет барлық амалдың моторы. Ниет барлық амалдың реңін беріп, оның дәрежесін түсіретін, көтеретін энергиясы. Амал ниеттен энергия алады. Егер сізде ниет болмаса, ниетіңіз дұрыс емес болса, сіздің амалыңыз сондай болады. Сол үшін қазақта сөз бар. Жолда байланған белбау жолда қалады дейді. Жолда байланған белбау жолда қалады дейді. Жолшыбай бүйтіп бара жатып байласаңыз, солай түсіп қалады. Белбау байлағың келе ма? Тоқта. Тарт, байла, сосын жүр. Дәл сол сияқты барлық амал кәдімгі ниетке, барлық амал байсалдылықты талап етеді. Бұл өмірдің барлығы солай ұйымдастырылған. Сіз ойламаңыз, немқұрайды істесем, солай бола береді деп. Бұл сіздің өміріңіз. Немқұрайдылық еш жерге жарамайтын тірлік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: Инналлаха ла яқбалу дуаан мин қалбин ғафилин ләхин деп айтады. Алла тағала ғапыл болған, лағып отырған жүректен дұғаны қабыл етпейді дейді. Әйтеуір жасалған дұғада. Яғни бұл өмірде дұға жасауға да, барлық іске де қадімгідей ниет керек. Толық жүрегіңізді тоқтатып, аптықты басып, еш нәрсені араластырмай, өз орнымен ниет қылып жасау керек. Бұл өмір сіздің өміріңіз. Қалай немқұрайды қарадыңыз, солай өтіп кетеді. Құрметті жақсылар, ниет бұл адамның соншалықты қымбат дүниесі болса, сіздің ішкі жан дүниеңіздің төркіні. Ендеше сіз ішіңізге жақсылық толтыруға бірінші орында жақсы ниеттер керек. Сол үшін айтады, мұъмин адамның ниеті амалынан қайырлы дейді. Ниятул мұъмини хайрум мин амалих деп айтады. Неге? Өйткені сол амалға жетелеуші оның бірінші орында ниеті да. Ол мұъмин адам бір амал жасаса, мүмкін ол амалы іске аспай қалуы мүмкін. Мүмкін кемшілікті болып қалуы мүмкін. Бірақ оның ниеті шынайы Алла үшін болған үшін, ниеті оның амалынан абзал болады. Алла тағала сол ниетке қарай амалды қабылдайды. Сол үшін кейбір ниет арқылы амалдар үлкейеді, немесе кішірейеді Алланың құзырында. Құрметті жақсылар, ішімізді жақсылыққа толтыру бұл өмірдің байлығы. Біліңіз, сіздің өмірлік тіршілігіңіздегі не жасап жүрсіз? Кіммен араласып жүрсіз? Не сөйлейсің, не істейсің, қандай амалдасын? Осының барлығының түп төркіні ниетте болады. Және біліңіз, бұл өмір материалдық өмір болғанменен материалдық ережемен есептелмейтін өмір. Сіз ойламаңыз, материалдық өмір, материалдық өмір бұл. Бірақ сіз бұл өмірді материалдық есеппенен есептемеңіз. Өйткені бұл өмірдің артында тағы бір өмір бар. Алла тағала сол үшін барлық амалдың артында, андай қолмен ұстап, көзбен көретін амалдың артында қолмен ұстай алмайтын, көзбен көре алмайтын нәрселерді қойған. Ол барлық нәрседе бар. Оны өмірде де неше рет мысал келтіргенмін. Естеріңізде ғой, мысалы, бір адам айтуы мүмкін: мен
машина сатып алғым келіп жатыр дейді. Не қыласың машина? Бір үйге бір машина керек қой, жақсы ғой, керемет, керемет. Бірақ ол барып ше, әйтеуір бір машина сатып алмайды. Ол жағдайына қарай машина алады, білесіз ба? Сіз сұрақ қоясыз ғой, мысалы, неге сен 20 миллионға машина сатып алдың? 10 миллионға да келеді, 5 миллионға да машина келеді негізі. Новый машина келеді, 6 миллион, 7 миллионға барды салоннан сатып алмадың ба? Жоқ, сен 20 миллионға алдың. Неге? Жоқ, енді анандай, жоқ, ол ондайда емес. Сол машинаның артында басқа нәрсе тұр. Қолмен ұстай алмайтын, көзбен көрсете алмайтын. Ол не? Ол жұрттың көзқарасы. Адамдар, анау пәленше джип мініп кетіп баратыр екен. Немесе Мерседес мініп баратыр екен деп айту керек. Нексие мініп жатыр десе, өйтіп айтпайды. Сондықтан, ал шындап келгенде ол да көлік. Оған да жете алмай жүрген қанша адам бар. Бір үйдің бір шаруасын ешқандай қиналмай жасап береді. Бірақ сіз оны сатып аламайсыз. Өйткені ақшаңыз одан көп болып тұрса, сіз анаған бармайсыз. Себебі материалды заттың артында қолмен ұстамайтын басқа нәрсе тұрады. Бір адам мансапқа құмар болады. Не үшін десе, мен халықтың қызметін жасаймын, ондай жасаймын. Жоқ. Қоя сал. Олай емес. Оның артында басқа нәрсе тұр. Өзінің басқа бір нәрсесін қандырғысы келеді. Сол үшін айтам, құрметті жақсылар, ішіңізді жақсылыққа толтырсаңыз, Алла сізге бәрін қайырлылық береді. Және керісінше, сіз қандай жақсылық жасап жатырмын десеңіз де, ішіңізді жамандыққа толтырдыңыз ба? Көре алмаушылық, тарлық, жаңағыдай не дейді, неше түрлі кінә қою, ренжігіштік, сондайға толтырдыңыз ба? Сіздің жасаған амалыңыз жұртқа әдемі болып көрінгенменен, оның құны болмайды Алланың құзырында. Сол үшін, құрметті бауырлар, бірінші орында адам сыртын емес, ішін толтырады. Ішін толтырады жақсылыққа. Қалай толтырамыз? Ойды түзеу керек. Ойды түзеу керек. Тіпті Алла Тағала иманның басын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әдемі хадисі иман туралы айтқандағы мынандай хадис, хуснудзан биллах деген нүкте бар. Алла туралы көркем ойда болу. Сен Алланы қандай ойласаң, Алла сондай деп айтады. Пайғамбарымыздан келген нәрсе. Яғни көркем ойдан басталады иман. Барлық нәрсе дәл осылай толтырылады. Ой, ниет. Сол үшін сіз жаман ой кірді ма, сонымен күресуіңіз керек. Оны жібере салмаңыз. Қайтарып тастаңыз. Ой кезінде басы қырқылған ой сізді бұзбайды. Әлі піспей тұрғанда кірген шайтанның кішкентай нәрселері сол жерде қырқылса, аржағы өнбей құри береді. Құрметті бауырлар, мұсылман адам амалы түзу болу үшін ендеше ішін түзетуі қажет. Біздің өміріміз кейде артық заттардан тұрады. Артық амал жасаймыз, артық сөз сөйлейміз, артық ой ойлаймыз. Осының бәрі біздің энергиямызды жейді, білесіз ба? Артық іс бізге басқа пайдалы іске орын қалдырмайды. Артық сөз пайдалы сөздің орнын жеп қояды. Артық ой жаман ойлардан араласып, жақсы ойға орын қалдырмайды. Сол біздің асыл дініміз осы үшеуіне де шекара қойған. Қалай? Оны түзетудің де бәрінің өзінің орны бар. Амал туралы айтылады. Қараңызшы, Алла табарака ва тағала адамға барлық амалға рұқсат беріп қойды. Бәрін жаратқанда Алла тағала сіздің, біздің амалымыздың бәрін жаратып қойды. Таңдауды бізге берді. Қалай таңдайсың деп. Бірақ сол кезде, сол амалдың ішінде сен ақыретіңе қарай,
алған қойған ниетіңе қарай амалыңды таңдайсың. Ал артық амалдар дегеніміз не десе, сенің осы дүниеңе де, ақыретіңе де пайдасы болмайтын амалдар. Осы екеуіне де жарамай ма? Яғни осы дүниеңе пайда бар ма? Жоқ. Арғы дүниеңе ше? Жоқ. Онда сенің энергияң жеп жатыр. Сен жай ғана шаршауың, армандаған мақсатыңа орын қалмауы, бәрі сондай. Білесіздер ғой, интернетте де тұр. Мына бір адам, бір қауашақ, бір профессор бір ыдыс алып келеді. Сөйтеді да үлкен тастар, орташа тастар, майда тастар алып келеді да, мынау ыдысты қалай жапсақ болады, мынаның бәрін сыйдырайықшы дейді. Содан жұрттардың барлығы алады да майда тасты алып салады, топырлатып. Бірінші үсті толтырсақ дейді, бірінші майдаларды салайық, сосын орташаны салайық, сосын үлкенді салсаң орын қалмай қалады. Өйткені біз кейбір істерімізде, маңыздылық болған істерде приоритет дейді ғой, таңдау жасағанда қате жасаймыз. Ал егер сіз керісінше бірінші ең маңызды істерді салсаңыз, ірілер бір-бірімен түйісіп қалғанменен ортасында қуыстар болады. Орташа нәрселерді саласыз, бәрібір қуыс қалады, сосын майдан нәрсенің бәрін салып берсеңіз, бәрі сыйып кетеді. Өмірдің де амалдары осылай жасалынады. Екінші нүкте сөз. Оған да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ашық айтып қойған. Сөйлесең, жақсы сөйле, болмаса тыныш тұр дейді. Жақсы сөзді ғалымдарымыз айтады. Ол парыз сөздер, ол уәжіп сөздер, ол сүннет сөздер. Қандай ол парыз сөз? Айтуың керек болған әмір маруф нахи мүнкар сөздер. Уәжіп сөздер, сенің мойныңдағы міндетің болған әкелік, аналық, қызметтік парыз міндеттерің. Үшіншісі сүннет сөздер. Кілең, пайдалы, осы дүниеменен ақыретіңді байытатын сөздер. Ал енді мұбах сөз рұқсат етілген. Бірақ ол харам да емес, ол пайдалы да емес, пайдасыз да емес болғанда, сол мұбах сөз тақуалыққа жатады. Соны кім азайтады, сол Аллаға жақындайды. Ал харам менен макрух сөздер мүлде біздің жолайтын сөздеріміз емес еді. Және ең соңғы бір нүкте ол ойлар. Біз миымызды сонша контрольда ұстамаймыз, ойымыздың бәрін ашып тастағанымыз сонша ақ итте, көк итте бәрі кіре беруіне рұқсат беріп қойғанбыз ғой. Сол үшін сіз интернетте шұқып отқан кезде бәрін көре бересіз, таңдап көрмейсіз, бәрін көре бересіз. Енді ойлаңыз, сізге өзіңізге сұрақ қойсаңыз болады. Әдемі қылып. Мен жай ғана өзіңізге сұрақ қойыңызшы. Бүгінгі ниетімнің бәрін жазайыншы деп, бір өзіңізге бір парақша алыңыз да жазыңызшы. Бағаңыз шығады. Қандай амалды не ниетпен жасадым? Осындай ниет күнделігі деген күнделік арнап көрсеңіз, өзіңіздің амалдарыңыз бен ішкі жан дүниеңізді реттей бастайсыз. Тағы бір нүкте, осы ішкі ойлар мәселесінде де сіздің амалдарыңыздың немесе сіздің істеріңіздің дәлелі бар. Анау телефоныңызды ашып көріңіз да, ең көп көретін видеоның түрін көре салыңызшы. Сіз ең көп видеоларды қандайын көресіз? TikTok, жаңа неден? Сіз сондайсыз. Сіз соны ішіңізге толтырып жатсыз. Ол сіздің осы өміріңізге пайдалы ма, жоқ па? Жай ғана бір сұрақпенен сол видео шығады, жауабы, ал сол сұрақпенен сіздің ішкі жан дүниеңіздің бағасы да көрінеді. Айтпағым, құрметті жақсылар, ой адам еркіне жіберетін дүние емес. Өйткені білесіздер ма, Құран-ы Кәримде мынау ең әдемі аяттардың бірі Әмәна Расул, Бақара сүресінің ең соңғы аяты, Ми'раж кешінде түскен аят. Сол аят түспей тұрып, содан Әмәна Расулдан бір аят жоғарғы бірінші аят түседі. Алла тағала сіздердің іштеріңіздегіні де сырттағыңызды да біліп есебін алады деген мағына болады. Сол кезде сахабалар қайғырады. Менің ішімде не кетпей жатыр, егер Алла оның бәрін есептей берсе,
онда менің күнім не болды дейді. Сонда Бақара сүресінің соңғы аяты түсіп, «Ла юкаллифуллаху нафсан илля ус'аха» дейді. Алла тағала адамның күші жетпейтін нәрсені мойнына салмайды пендесіне дейді. Яғни оны сұрамайды. Бірақ күші жетпейтін деген нәрсе, бұл деген сөз, ойыңның бәрін жібере сал, мен күшім жетпеді ғой деген сөз емес. Ой келе береді, сен ойды тоқтата алмайсың. Ол өмір бақи келеді. Бірақ сол ойды електен өткізу ол сіздің қолыңыздағы нәрсе. Жаман ойды ойлатпай тоқтатып, оның орнына жақсы мақсаттар, жақсы ниеттерге толтыру ол сізден болады. Айтқым келгені, құрметті бауырлар, соңғы кезде, мұсылман бауырларда дінге деген құлшыныс, ораза тұтса ораза, сауап амалдарға деген бір қандай да бір жақсы құлшыныстарды көріп қалып қуанам. Дегенменен сыртқы амал ол жақсы. Бірақ бірінші орында біз ішкі жан дүниеге көңіл бөлсек екен. Сіз қандай жұмыс жасасаңыз да, соның артын ішіндегі амалыңыз қандай болатынына жеткізіп береді. Егер сіздің ниетіңіз қисық болса, ол амалда дәл солай қисық болып бітеді екен. Қорытып айтатыным, құрметті бауырлар, ниет немесе ішкі ойлар, немесе ішкі жан дүние, бұл сыртымыздан да маңыздырақ. Бір ыдыспыз ғой біз, ішімізге не толтырсақ, сыртымызға сол нәрсе шығады. Амалымыз да дәл солай болады. Айтқым келгені, құрметті бауырлар, біздегі хайыр, ішіміздегі, жүрегіміздегі жақсылықты Алла тағала көрсе, бізге бәрін жақсылықты сол үшін береді. Сол үшін Құран-ы Кәрімде айтады, расында да Алла тағала сендердің суреттеріңе, сендердің амалдарыңа қарамайды дейді. Бәлки қайда қарайды? Сіздердің көкіректеріңіздегі жүрекке қарайды дейді. Алда құрбандық келе жатыр. Құрбандықтың да мәні сондай емес па? Сендердің сойған малдарыңның еті де, қаны да Аллаға бармайды дейді. Аллаға бармайды деген Алла мұқтаж емес, ол керек емес оны. Бәлки нені қабылдайды, не нәрсе барады? Сіздердің ішкі ниетіңіз барады. Яғни құрбандықтағы мәнді қараңызшы, қандай мән. Жалпы құрбандық ол Аллаға деген сіздің атауыңыз ғой. Яғни Аллахым, осы мал менің 12 мүшемнен, менің жанымнан құрбан болсын деп соясыз. Оның тарихын білесіз, Ибрахим алейхиссалам менен Исмайылдың арасындағы. Бірақ менің айтқым келген нүкте ниетте, адам ішінде. Өйткені сол уақиғаны бір өтіп шығыңызшы, бір арқыға тез-тез жүгіртіп өтсеңіз білесіз. Бұл жерде Алла тағала Ибрахимнің ішкі жан дүниесін сынады. Ішкі жан дүниесін сынады. Исраилят хабарларына келеді. Бір күні Азар деген әкесі, әке деп айтамыз, ол көкесі ғой негізі, әкесінің інілері Ибрахим пайғамбардың. Кешке жақын күтіп отса келмей қалады. Соны іздеп артынан шықса бір шіркеудің ішінде тұр. Шіркеу дегенде де андай бөлек бір дінні бар да, енді от барас па, бұт барас па, солардың несінде тұр. Барып кеттік, жүрсеңізші, көп кешіп кеттіңіз, қазір бір адам келеді, соны күтіп тұрмыз дейді. Жарайды деп жанында күте тұрса, бір кісі келеді, баласын көтеріп келеді да, алтар дейді ғой, мынандай құрбандық қылатын жері бар екен, соған баласын жатқызып айтады. Ей Құдайым дейді, мүсін тұр. Ей Құдайым, мен осы баланы сенен сұрап алдым. Жаңа мүсінге қарап айтады да, мен осы баланы сенен сұрап алдым. Сен маған бердің. Сол үшін мен саған осы баланы құрбандық қылам дейді да, қанжарын алып баланың жүрегіне тығып алады. Ибрахим бала іздеп жүреді. 80 жасында көреді ғой баласын, білесіз ба? Сонда әкесі айтады. Әке дегенде көкесі, әкесінің орнына әке болып жүрген адам айтады. Ей Ибрахим дейді, сен де бір Құдайға сеніп жүрсің ғой. Сол сеніп жүрген Құдайың үшін
егер тілеп жүрген балаң, саған Құдай балаңды берсе, осылай өлтіре аласың ба дейді. Ауыр, өте ауыр. Шын Құдайға сеніп тұрсын сен. Сол сұрап алдың соны. Сұрап алған балаңды Алла тағала маған қайтадан бер десе бересің ба дейді. Ол айту оңай ғой. Ол жердегі іс бөлек болады. Бірақ Алла тағала соны істетеді ғой оған. Түс көреді, түсінде соны соя береді қайта-қайта. Әйелін айтады, баласын айтады, бәрінен сабырлық көреді. Ол кісінің жанұясының мықтылығы да бәрінен сабырлық көреді. Сен пайғамбарсың дейді. Алла саған бекер нәрсені бұйырмайды дейді. Содан ортада шайтан азғырады, оған тас лақтырады. Сол үшін ана қажылықта тас лақтыратын жерлер бар, Жамарат деген жер. Сол жерге тас лақтырып, сол Жамараттың бойында негізі. 3 тас лақтырып, сол Ақабаның бойынан өтіп, тас лақтырады да, таудың екінші бетіне өтіп, жартастың басына келіп, баласын жатқызып, сояйын деп жатса, баласы айтады: әкетай, мені соятын кезінде маған қарама дейді, мейірімің оянып кетіп соямай қаласың, Алланың бұйрығын орындай алмай қаласың. Пышағыңды өткірлеп ал, тез сой. Екі ойланып қаласың. Баласының жәрдемін қараңыз. Осының бәрін орындап, баласының тамағынан пышақ тартса өтпейді, ол өзі дірілдеп тұр. Тартса өтпейді. Көк терге түсіп, мынау не пышақ бұл деп тұрып, бір ұрса тас жарылады ғой жанындағы. Сонда барып, Жәбірейіл түседі де айтады ғой: ей Ибрахим, Алла тағала саған бұйрық берді, мен жәннаттан саған осы қошқардап келдім, тоқта. Сен осы ісіңді Алла үшін жасап атқанына куә болдық дейді. Осыдан былай қарай құрбандықта біз адам басына қой шалады екенбіз. Оның уақиғасы енді ол бір шеті болғанмен алатын өнеге өте көп. Бірақ осы жердегі бірінші үлкен өнеге: сен ішіңді түзетпей, сыртың түзелмейді. Ішкі жан дүниең бай болмай, сыртың бай болмайды. Ішіңдегі ойыңды тазартпай, ішіңдегі ниетіңді тазартпай, ішіңдегі бүкіл әлеміңді тәртіптемей, сыртың ешқашан тәртіптелінбейді. Аллахым істерімізге, екі дүниемізге бақ береке берсін. Алла разы болсын. Сұрақтарыңыз бар ма? Өшіріп қоя берсеңіз.